Алматы облысында сапалы ауыз суға қол жеткізе алмай отырған 197 елді мекен бар. Бірінде су құбыры мүлдем құрыған. Енді бірінде халық суды әлі күнге құдықтан алып ішіп отыр. Биыл бағдарлама аясында 90 ауылға тіршілік нәрі жету керек. Солардың қатарында Ескелді ауданының бірнеше елді мекені бар. Теңілік ауылының тұрғындары судың да сұрауы бар екен жақсы түсінеді. Себебі бұл ауылда ауыз су небәрі 2-ақ сағатқа бөлінеді. Сондықтан әрбір үй жылдамырақ суды алып алуға тырысады. Бұғанасы қатпаған бала да, еңкейген қария да түскі бір жарымды су басынан табылады. Егер кеш қалса, тіршілік көзін келесі күнге күтуге мәжбір. Ал дәл сол қондырық қасында тұратын Халида жей, осылай ауыз су жинап жан бағып жүргеніне 7 жылдан асты дейді. 2008 жылы жасалған су, шала жасалған ба білмеймін, 2 сағат береді су. Содан бері әйтеуір 2 сағат үлгірсек алып қаламыз, үлгіремесақ жоқ. 70-ті түтіні бар ауыл тұрғындары сол 2 сағаттың да кейде болмай қалатынын айтып реніш білдіруде. Себебі ауылдың электр желілері ескірген. Егер қатты жел соқса, желілер тұйықталып ауылда жарық өшеді. Жарық өшті дегенше, су сорғыш қондырғы да істемей. Жұрт тәуліктеп тіршілік нәріне зар болып қалды дей беріңіз. Свет өшіп қалады, водокачка істемейді. И вообще қайбірде бір екі күн свет болмайды, сонда болмайды су. Ешек жегеміз и вперед, қайнарға неге суға барамыз. Аудандағылар бұл ауылдың су жүйесін ретке келтіру үшін жобалық сметалық құжаттардың дайындалып жатқанын айтады. Ал көршілес Көкжазық ауылына Ақбұлақ бағдарламасымен былтыр күзде су келді. Халықтың қуанышында шек болмады. Алайда су құбырларын үйлерге тарту ісі әзірге тұралап тұр. Сөйтіп бүкіл ауыл әлде сусыз отырғандар қатарында. Су кеп тұр, бірақ халықтың әркім өз үйіне тартуына қазір біз халықты жинап жиналыс өткізгенбіз, сөйлескенбіз, әр көшеге бір-бір адамнан қойдық, өздері ақшаларын жинап біткеннен кейін жаңа техникасын шақырамыз, тракторды қазатын, соң үйлеріне тартады, су содан кейін қосып береді халыққа. Алматы облысында сапалы ауыз сусыз отырған ірілі ұсақты осында 200-дей ауыл бар. Олардың жыл соңына дейін тек жартысы ғана ауыз сумен қамтылуы тиіс. Қуаныш Қанатұлы, Мұрат Қазтұрғанов, Қазақстан ұлттық арнасы, Алматы облысы.